Ересімі ел есінде. Петропавлда кикбокстан халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Жерлесіміз Азамат Нұрпейісовті еске алуға арналған республикалық Қазақстан кубогы бастау алды. Додаға еліміздің түкпір-түкпірінен келген 150-ге тарта спортшы қатысуда. Олар теріскей төрінде 90 айының 4-ші жұлдызына дейін күш сынасатын болады. Байболат Култанов толықтырады. Даңқты спортшы, жерлесіміз Азамат Нұрпейісовті еске алуға арналған жарысқа еліміздің барлық өңірінен кикбоксшылар келіпті. Олардың жалпы саны 146. Қазір аздаған минуттардан соң мына сайдың тасында іріктелген жігіттер 11 салмақ дәрежесі бойынша шаршы алаңда күш сынаспақ. Кубок Казахстана. Бұл жарысқа еліміздің мықты кикбоксшылары қатысуда. Олардың арасынан біз жеңімпаздарды іріктеп аламыз. Олар келер жылдың сәуір айында Түркіменстан астанасы Ашхабад қаласында өтетін Азия ойындарында ел намысын қорғайтын болады. Жарыстың ашылу салтанатында Азамат Нұрпейісовтің ата-анасы мен туған туыстары да болды. Олар ұлдарын еске алып, қаламызда республикалық деңгейдегі жарыс өткендігіне қуанышты. Баламызға арналған жарысқа келіп отырмыз. Одан бұрын мінекей ас берілді арнап баламызға мешітте. Содан мінекей осында келіп отырмыз. Осындай турнир әрине атымен, баламыздың атымен аталғанына сондай қуаныштымыз, рахмет дейміз. Көп кешікпей доданың алғашқы кездесуі де басталды. Шаршалаңда алпыс келідегі теріскейлік Никита Сипягин қостанайлық Алихан Дүйсеновпен кездесті. Алғашқы екі раундта жерлесіміздің қарсыласына қарағанда басымдығы сезілді. Ал үшінші кезеңде Никита Алиханды жұдырықтың астына алды. Осылайша теріскейлік кикбоксшы жарыстағы алғашқы жеңісіне жетті. Мен үшін үшінші раунд қиынға соқты. Бұл кезеңде бар күшімді салдым. Жаттықтырушының айтқан кеңесінің арқасында қарсыласымнан айламды асырдым. Бұған өте қуаныштымын. Петропавлда Азамат Нұрпейісовті еске алуға арналған республикалық Қазақстан кубогы 90 айының 4-іне дейін жалғасады. Байболат Култанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.